Армысыздар ардақты ағайын, Жетісу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Халықтың көкейінде түйіні тарқатылмай жүрген түйткілді мәселелер көп. Дені әлеуметтік салаға қатысты. Осыған байланысты бүгін Алматы облысының әкімі, Нұр Отан партиясының облыстық филиал төрағасы Амандық Баталов қоғамдық қабылдау өткізді. Өңір жұрты бұл күні көбіне мектеп, тұрғын үй, жол мәселелерінде проблемалармен келген. Мәселен, Алакөлдік депутат Қанат Қожабеков Үшарал Достық автожолының қашан жасалатынын сұраса. Еңбекші Қазақ ауданының тұрғыны Тілеулес Ұзақов Есік қаласындағы орталық стадионды жаңартуды сұрады. Өңір басшысының айтуынша, бұл мәселелер жуық арада шешімін табатын болады. Ал Көксулық Эльмира Аманбаева Жамбыл ауылындағы мектептің ескіргеніне байланысты 120 орындық білім шаңырағын жаңадан салып берсеңіз деді. Мәселе келесі жылы іске аспақ. Қабылдауда болғандардың дені Қарабастың қамын емес, Қараша жұрттың жайын күйттеп келген. Өйткені текелдік дәрігер Александр Сидехменов облыс әкіміне мұны қалада тұрғын үйлер көптеп салыну керектігін алға тартты. Өйткені бүгінде 31 мың тұрғыны бар шаһарда 1000-нан астам адам баспана кезегінде тұр. Мұның ескерген Амандық Ғаббасұлы шама шарқынша көмектесетінін жеткізді. Сондай-ақ армрестлингтен Азияның 5 дүркін чемпионы Әбдуәли Тастановтың әлем біріншілігіне баруына қаржылай демеу жасалатын болды. Ал Қапал ауылындағы Жайсаңбаев орта мектебінің түлегі Сымбат Тұрсынбекке облыс әкімінің гранты бөлінбек. Бұл күні келген тұрғындардың барлық мәселесі оң шешімін тапты. Жалпы жыл басынан бері партия филиалына келіп түскен 2000-нан астам өтініштің жартысына жуығы қанағаттандырылған. Өткен жылмен бүткіл жеңісімді Нұр Отан партиясының 15 жылдығына арнағам. Биылғы жеңісімді мен мына Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына арнаймын деп отырмын. Алла бұйырса мінекей жаңағы 42 айында жаңағы жарыс жақындап қалғанда тағы да келіп өзімнің батамды алып кеттеп Амандық Ғаббасы солай жаңағы шығарып салды. Өте ризамын. Сенімін ақтайым деп халықтың алдында жаңағы уәде беремін. Облыс әкімінің грантымен оқитын балаларды білем. Сол балаларды естіп, менде де облыс әкімінің грантымен бірге оқығым келеді. Сол Амандық Ғаббасұлының берген грантын ақтап, осылай мұғалім болып, еліме елеулі бір азаматы болғым келеді. 100 нақты қадам ұлт жоспарын жүзеге асыру жолында Нұр Отан партиясының Алматы облыстық филиалы ауқымды жоспарларды жүзеге асырмақ. Бүгін осы мақсатта партия өкілдері коалиция мүшелерімен бас қосты. Жалпы Алматы облысы бойынша коалиция құрамында 6 жетекші саяси партия өкілдері және аса ірі 9 аймақтық үкіметтік емес ұйымдар бар. Жиынға қатысқандар ұлт жоспарын насихаттау жолында атқарылатын істерді талқылады. Стратегиялық құжатты халық арасында кеңінен насихаттау мақсатында Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасы, Ақ жол партиясы және өзге де үкіметтік емес ұйым өкілдері өз ұсыныстарын қалдырды. Ең ұтымдысы 29 маусымда Нұр Отан партиясының орталық аппаратына жіберіледі. Айта кетейік, Нұр Отан партиясы 100 нақты қадам ұлт жоспарына 50 ұсыныс енгізіп, оның 37-сі қабылданған болатын. 100 қадам бойынша қандай жұмыс жасалып жатыр? Біздің қандай қатынасымыз болады? Біз де қоғам ретінде әр саладан соған ұсыныс берейік. Соны ел аузынан өздерінің әрбір басқарған қоғамның мүшелерінен жинап алып беру мақсатымыз. Міне бүгін көбісі жаңағы бастамасын айтты. Бүгін облыс орталығында әлеуметтік медицина тұжырымдамалар талқыланды. Талдықорған қаласында Алматы облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Өнербаевтың қатысуымен дөңгелек үстел болды. Сонымен қатар жиынға денсаулық сақтау саласының мамандары, Асфендияров атындағы медицина университетінің профессорлары, Австрия және Украинадан келген мамандар қатысты. Медицина қызметінің сапасын жақсарту мақсатында өткен жылдың 90 айында аталған медицина университеті мен облыс әкімдігінің арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылған болатын. Осы орайда шаһарымызда әлеуметтік қызметкерлер мен медицина саласының мамандарын оқытатын университет филиалы ашылды. Бүгінгі күні 500-ден астам маман курстардан өтті. Жалпы меморандум 5 бағытта жұмыс істеуде. Олар кәсіпкерлік дайындықты жоғарылау, жаңа технологияларды енгізу, халықаралық стандарттарға сәйкес заманауи емхана салу, науқастарды оңалту. Біз өзіміздің технологияны әкеліп енгізе аламыз. Бұл жерден екіншіден біз қазір осы жылдан бастап бүкіл резидент интерндер осында келіп жұмыс істейді. Бір жағынан бізге де ыңғайлы, аурулармен, екінші жағынан денсаулық саласына ыңғайлы. Үшіншіден бұл облысқа да ыңғайлы, өйткені облыстың ақшасы шықпайды, облыстың ақшасы осы жерге келеді. Біз өйткені өзіміз келеміз. Бүкіл технология да, ақша да осы жерде қалады. Ал егер больница бұл жерде салынатын болатын болса, дүниежүзілік деңгейге сай келетін. Әрине, оны біз тек қана көмек көрсетеміз, ал оның көмегін көретін осы Алматы облысының халқы.
Алматыда травматологтарға арналған 2 күндік ғылыми-практикалық семинар өтті. Онда өңір дәрігерлері қауіпті жарақаттарды жаңа тәсілдермен емдеу жолдарын үйренді. Травматологтар бас ауыртар мәселе көп, бастысы ауыр жарақаттар, жол апаттары көбейтіп, оқыс жарақаттан опат болып жатқандар көп. Алматы облысында дәл осы себеппен жылына 150 адам көз жұмады. Жаңа технологиялар адам жанын аман алып қалудың кепілі. Таңдаулы тәсілдерін Мәскеудің жетекші мамандары үйретті. Қосарланған жарақат қазіргі кезде өте көп мөлшерде өлімге кеп соғады, әмбе жиі болып кетті. Бұрын айыптеп аздап еді, қазір жиі болып кетті, себебі мына көліктің арқасында, ары-бері арқасында не біреу қағып кетеді, не көлікпен соғады, соның салдарынан өте көбейіп кетті. Оқу базасы ретінде Алматы өңіріндегі облыстық аурухана таңдалуы тегін емес. Медициналық қондырғы құрал-жабдықтар заманауи, әрі мамандар білікті. Тек травматологтар жылына күрделілігі түрлі 300-ден аса ота жасайды. Қазір жетісулық мамандар жамбас пен тізе сүйектеріне эндопротез орнату сынды оталарды жасауды да меңгерген. Жылан жылға бұл жарақатын саны көбейіп келе жатыр. Сонымен қатар жарақат саны көбеюімен байланысты өлімнің саны да көбейіп келе жатыр. Бүгінгі міне өткізіп жатқан семинарда, яғни бұл политравма деген, бұл бірлескен жарақаттар деген бүткіл күннен күнге дамыған елдерде өсіп жатады. Сол сияқты бүгін бүткіл райондық центрлерде жаңа бәрін шақырып, тұғырықты осында жарақатты қандай көмек көрсету жайлы мәселені бүгін қазір талқылап жатырмыз. Ресейлік мамандар қазақстандық әріптестерінің мүмкіндіктеріне күмән келтірмейді. Медициналық жабдықталуы да талап үдесінде екендігін айтуда. Тек ауыр жарақат алғандарды айлап төсек тартып жатқызбай, тез тұрғызып жіберуге қажет заманауи ота материалдары жеткіліксіз деп отыр. Жалпы жаңа технологияны меңгерудің кілті оқуда емес, ізденісте деген тұжырымда. У вас здесь отличная многопрофильная больница, наверное. Мұнда сіздерде көп салалы аурухана екен. Мүмкіндіктері жаман емес. Әйтсе де әлде де қаржылық қолдау көрсетіп, бірқатар медициналық қондырғылар алса, тіпті жақсы болар еді. Шеберлік сағаттары әзірге лекциялар түрінде өтіп жатыр. Таяу күндерде мәскеулік травматологтар күрделі оталарды іс жүзінде жасап көрсетпекші. Жалпы өзара әріптестік қарым-қатынас мұнымен шектелмек емес. Мұндай семинарларды жылына бір рет өткізіп тұру дәстүрге айналады дейді жауаптылар. Гүлжанат Мақұлжанова, Степан Мерешко, Жетісу телеарнасы. Құрмет қошеметте, марапат сый-сияпатта журналистерге. Бұқаралық ақпарат құралдарының төл мерекелері қарсаңында медиахолдинг Жетісу ақпарат акционерлік қоғамы журналистерге құрмет көрсетті. Қызығымен қиыншылығы қатар жүретін тілшілер еңбегін қашанда ерекше назарға ие. Жиын барысында аудан қалалардан келген 18 қаламгер үздік журналист атанып, медиахолдинг Жетісу ақпарат акционерлік қоғамының алғыс хаттары мен бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мұндай басқосуды өткізудегі басты мақсат елбасы жолдауын, үкіметтің облыс басшысының халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған бағдарламаларын насихаттау. Халық пен билік арасындағы дәнекерге айналған бақ қызметкерлерінің белсенділігін арттыру. Салтанатты шара барысында құрметті журналистер, бас редакторлар сөз алып, сала мамандарының барлық құрметке лайық екенін атап өтті. Тайғақ жолда толағай табыстарға жетуге тілек білдірді. Марапаттарына көп-көп рахмет. Еңбегіміз еленіп жатқанына қуаныштымыз. Жаңа жұмысымыз әлде де жүре берсін. Осындай алдымыздағы аға ұрпақтан үлгі ала берейік. Өте толқып тұрмыз, қуаныштымыз. Сыйлығымызды алып, марапатқа ие болып жатырмыз. Біз үшін ол үлкен мәртебе. Журналистерді кәсіби мерекесімен Талдықорған қаласының әкімдігі де құттықтады. Облыс орталығының тыныс-тіршілігі туралы жазып жүрген 60-қа жуық тілшіге алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар тапсырылды. Сала ардагерлері де назардан тыс қалмады. Қала әкімінің орынбасары Мәрлен Көлбаев атап өткендей, шаһардың бет бейнесін қалыптастыруда журналистердің еңбегі ерен. Жиналғандар жазар жақсылықтары көп болсын деп тарасты. 26 маусым халықаралық зорлық-зомбылық құрбандарын қолдау күні. Қазақстан зорлық-зомбылыққа қарсы Біріккен ұлттар ұйымы конвенциясына кіргеніне 17 жыл болды. Құрамында 35 құқық қорғау мекемелері бар Қазақстанның үкіметтік емес ұйымына жыл басынан бері 80 азамат жүгінген. Бүгін Талдықорған қаласында ақпараттық акция өткізілді. Оған ішкі істер департаменті қызметкерлері мен одақ мүшелері қатысты. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы адам құқықтары және зорлық-зомбылыққа қарсы комитет алдында есеп береді. Жарты жылда Қазақстанда комитет талаптарына сай келмейтін 6 оқиға тіркелген.
Нәтижесінде зардап шеккен екі азаматқа Ішкі істер министрлігі моральдық шығын өтеп берді. Жалпы зорлық-зомбылық қылмыс болып саналады. Алматы облысының прокуратурасына келіп түскен барлық арыздар сотқа дейінгі тексерудің бірыңғай тізіміне енгізіледі. Барлығы да егжей-тегжейлі тексеріледі. Сонымен қатар заңды түрде шешім қабылданады. Коалиция мәліметінше зорлық-зомбылық немесе қоқан-лоқы көрсету тәсілін көбіне ішкі істер органдарының қызметкерлері күдіктіні мойындату кезінде қолданады. Әдетте бұндай жағда куәларсыз әрі бейресми орындарда жасалады. Генпрокуратура мәліметі бойынша 2015 жылдың басынан сәуір айына дейін 117 арыз келіп түскен. Олар оның 5-еуіне процессуалдық шешім қабылданып, тағы 5-еуі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Қалғандарынан қылмыстық құрылымның болмауынан бас тартылды. Коалицияның өзіне 80 азамат жүгінген. Олар Қазақстан Республикасы бас прокуратурасының арнайы прокуратурасына жіберіледі. Зорлық-зомбылықты болдырмау мақсатында коалиция бірнеше жаңа ережелерді ұсынды. Бірі күдіктілерді ұстайтын тұлғаларды бейне тіркеу. Ал азаматтарды медициналық куәландырудың бірыңғай формуляры болуы тиіс. Самал Ашырбекова, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандық 100 оқушы жазғы демалыста Текелі қаласындағы бастау лагерінде өткізбек. Бұл мүмкіндікті балаларға қалалық Нұр Отан партиясы мен қала әкімшілігі сыйлап отыр. Олар жолдаманы аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққан оқушыларға табыстады. Жаз бойынша бастау лагерінде Талдықорғаннан 800-ге жуық мектеп оқушысы тынығы алады. Жасөспірімдердің демалысын қызықты өткізу үшін арнайы бағдарламалар да қарастырылған. Мәселен, осы демалыста 300 оқушы Балқаш көліне бармақ. Айта кетейік, облыс бойынша балаларды жазғы демалыспен қамту үшін 20 миллион теңге бөлінген. Сондай-ақ, демеушілердің қолдауымен тағы 200 балаға демалыс орнына жолдама тарту етіледі. Нұр Отан партиясының 13 жобасы бар. Соның ең ішіндегі балалардың бақыты, балалардың келешегі, елбасымыз айтқандай, біздің бүкіл келешегіміз ол балалар. Бақытты балалық жобасы. Осы жоба аясында қалалық партия филиалының төрағасы Алпыс Фермиг Амантайұлының мұрындық болуымен жыл сайын 800-дей бала тегін жолдамамен демалысқа барып жатады. Міне биылдың өзінде қазір міне 100 бала бастау лагеріне салтанатты түрде шығарылып салды. Биыл саяси кеңес мүшелері, депутаттар, кәсіпкерлер, қаланың тұрғындары кімнің жүрегінде балаға деген мейірім бар? Солардың бәрі өздерінің қалталарынан шығарып, балаларға тегін путевка алып бере жатыр. В этом году у нас работает палаточный лагерь «Жас Улан». Осы жылы өңірімізде «Жас Улан» лагері жұмыс істеп жатыр. Оның ашылғанына 3 жыл болды. Алғаш ашылғандағы бала саны 2000 болса, биыл 4000 болды. Балалардың саны өткен жылдың көрсеткішімен салыстырғанда екі есеге артқан. Ендігі мақсатымыз оқушылардың жазғы демалысын тиімді өткізуді қамтамасыз ету. Балаларға арналған қарлығаш жаздық лагері жұмысын бастады. Сауықтыру орталығында Талдықорған қаласы, Ескелді, Қаратал аудандарының оқушылары демалады деп жоспарланған. Бізден санамақ! 1, 2, 3, 4, бізде бәрі бол! 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10, байдеке номер 1! Жаздың 10 күн лагерде өткізетін болдым деп қуанған 180 оқушы шат-шадыман. Бұл балалардың сауықтыру орталығына келуіне қайырымды азаматтар демеушілік көрсеткен. Мен биыл 4-ші жыл келдім лагерге. Мен би үрмесіне қатысып жүрмін. Қарлығаш лагері өте тамаша. Өздері спортқа да, биге де үрмелер көп. Неше түрлі кітап үрмесі бар. Кітапқа да кітап оқимыз шашасақ. Түсте ұйықтатады бәрімізді. Лагерде 10 күн демалу бағасы 18 мың теңге. Осыған қарамастан сауықтыру орталық қызметкерлері 5 ауысымда 1000-ға жуық оқушыға қызмет көрсетеміз деп жоспарлап отыр. Себебі Қарлығаш аудан бойынша қала сыртындағы жалғыз лагер. Біздің Көксуауданда Қарлығаш лагері 4-ші жыл биыл жұмыс жасайды. Дәстүрлі түрде жыл сайын бізде осында ашылу салтанат мерекесі өткізіледі. Оған барлық жаңағы ата-аналарды, ұстаздарды, көп қонақтарды шақырамыз. Көксу ауданының білім басқармасы биылғы жазда 6000 баланы жазғы лагермен қамтымақ. Ол үшін 25 мектептің жанынан демалыс орындары ашылған. Әзиза Ғазизқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Көрнекті қазақ ғалымы, ағартушы, этнограф, саяхатшы Шоқан Уәлихановтың туғанына 180 жыл. Айтулы датаға орай түрлі шаралар ұйымдастырылуда. Тарихтың түп қазығы таңбалы атты жылжымалы көрме Шоқан Уәлиханов атындағы мұражайда өтті.
Остан тура 2 ай бұрын Шоқан Уәлиханов музейінің қызметкерлері таңбалы мұражайында жылжымалы көрме ұйымдастырған болатын. Енді ақындар мен батырлар елі сонау қола дәуірінен сыр шерткен құнды жәдігерлердің бірсыпырасын Күреңбел жерінің тұрғындарына ұсынды. Тасқа қашап салынған жартас суреттерінің көшірмесі, қыш ыдыстардың суреттері көрмеге қойылды. 2015 жылы мен тарихи тұлғаларды ұлықтау жылы деп аталғанына байланысты таңбалы қорық мұражайы бірнеше мәдени шараларды ұйымдастырып келеді. Жас ұрпақ біліп кеңінен насихатталсын деп жылжымалы көрмені ұйымдастырып отырмыз. Құнды жәдігерлермен Текелі қаласының озат оқушылары арнайы келіп танысты. Оларға мұндай керемет мүмкіндікті Алматы облысының Жетісу жастар ұйымының конгресі ұйымдастырды. Шоқан Уәлихановтың мұражайын өз көзімізбен көрдік. Оның сәулеті маған қатты ұнады. Көркем салынған, сырты ашылған кітапқа ұқсайды, ал ішінен қазақ үйге ұқсайды. Өте көркем, менің өзіме қатты ұнады, және де табиғаты жақсы. Бұл жерде мен ең бірінші келгенде көзіме оттай басылып, Шоқан Уәлиханов атамыздың ең бірінші ескерткіші көзіме түсті. Шоқан Уәлихановтың Алтын Емел мемлекеттік мемориалды музейінің ашылғанына биыл 30 жыл. Ұлы ағартушының жеке заттары, жеке мұрағатынан жинақталған мыңға жуық құнды жәдігер осы жерде сақтаулы. Шоқан Уәлихановтың мұражайы құнды жәдігерлерге толы. Мәселен, мына түскілем ұлы ағартушының 150 жылдығына тарту етіліпті. 200 килограмм қой жүннен жасалған, ұзындығы 10 метр. Мұндағы түскілемдегі ерекшелік ұлы ағартушының Семейден Қашқарияға дейінгі жүріп өткен жол бейнеленген. Көп жерлерде білмейді екен, Шоқанның музей қай жерде орналасқан. Алматы облысында екендігін, оның ішінде Кербұлақ ауданында Шоқанның өзін соңғы өмірін өткізген жер, өзінің қабірі жатқан ауыл, Шанханай ауылын жаңағы Шанханай ауылы екенін, және осы жерде үлкен музейдің бар екенін, осы музейде біздің керемет экспозициямен таныстыру, Шоқанның көптеген күнделіктері, құжаттары жаңағы осы жерде өзін жеке заттары, соны әрбір келген көрермен өз көзімен көрсекен дейміз. Мен өзімнің даланы жайлаған халқымды жақсы көремін, Россияны жақсы көремін, күллі адамзатты жақсы көремін деп естелігін қалдырған Шоқан Уәлихановтың 180 жылдығына орай әлі талай шаралар ұйымдастырылмақ. Қорытындысы 42 айында шығарылады. Саман Қабышева, Ғабит Қыдырахман, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан. Бүгін Талдықорғанда волейболдан әйелдер командалар арасында әлемдік гран-при турнирі басталды. Тұңғыш рет облыс орталығында өтіп жатқан дүбірлі додада Австралия, Куба және Алжир мен Қазақстан командалары өнер көрсетуде. Спорттық шара апта соңында аяқталады. Мұнда үздік шыққан ұжым шілде айында Перуде өтетін келесі кезеңге жолдама алады. Бұл байрақты бәсеке 1993 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Оған қазақ елі 2007 жылдан бастап қатысуда. Талдықорған қаласы биылғы жарыстың бірінші кезеңін қабылдауда. Әлемдік гран-при турнирінің басты мақсаты осы бұқаралық спорт түрін жергілікті халық арасында кеңінен насихаттап дамыту. Құрметті қауым, мына жерде танымал Куба командасы, Азияда танымал мынау Алжир мен Австралия командасы, Қазақстан құрама командасы әлемдік гран-придің өткізіп атыр. Сол үшін мен осындай үлкен мереке мен сіздердің барлығыңызды құттықтағым келеді. Осындай үлкен турнирге Талдықорған қаласында өткізуге шешім қабылдаған біздің волейбол федерацияның президенті Нұртай Абықаевич Абықаевқа Жетісу халқынан шын жүректен рахмет айтқым келеді. Жарыстың салтанатты ашылу рәсімінен соң Қазақстан мен Алжир командалары кездесті. Ел құрамасының дені Алматы облысының Жетісу клубының ойыншыларынан жасақталған. Республиканың 7 мәрте чемпионы, соңғы Азия құрлығының жүлдегері атанған қыздарымызға осы сында да мамандар үлкен үміт артыпты. Жерлестеріміз ойын басталғаннан ұпай саны бойынша алда болып, бірінші партияны 25-23 есебімен өз пайдаларына шешті. Екінші кезеңде де қазақстандық волейболшылар аянып қалмады. Есеп 25-17. Жастар спорт сарайына келген көрермендер де сүйікті командаларын қолдаумен болды. Мен бағана бір жігіттерді көрдім. Павлодардан келген жігіттер, солтүстік қазақстаннан келген жігіттер осы ойынды әдейі көруге келіп отыр. Осы жарыс көбірек бола берсе, осы біздің волейболға, волейболды дамытуға Алматы облысы үлкен бір үлесін қосар еді. Үлкен серпін беретін жарыс. Сондықтан болашақта әлі де біз мұндай жарыстарды күтеміз.
Özüncü partiyada da Kazakistan kurama kamerası karşılıklarına geç vermedi. Ademi oyun kulübüsünü görsedik, alanda bağırın saldı. Neticesinde Alcır'da 3 partiyada da kazalıkta. Biz barlık oyunda tas tüyün dayındaldık. Şetelde köp degen oku jattığı jıyındarını ötküzdük. Jankerlerimizin altında otulmamız kajet. Tipte bir partiyanta berümüzge bolmay. Ütkeni biz öz alanımızda öner körsetudemiz. Bul bizdegi negizgi talap. Ärine dop beru sätterinde katelikter köp boldu. Aitse de bastısı jeñiske jettik. Biz tolıp bel buup oynay almadık. Ütkeni Ramazan ayı bolğandıktan bizdin kızdardın ağzı berik. Барлығы ораза ұстаған. Әрі ойын кешкі уақытта болғандықтан, ол да өзіндік ықпалын тигізді. Ертең түсте алжирліктер клубымен кездеседі. Ал Қазақстан волейболы клубы болса, Австралиямен күш сынасады. Жақын ойыны Арда мектебі жайықтығында жеке телеарнасы. Сондай-ақ бүгін Куба мен Австралия командалары да кездесті. Босандық аралынан келген волейболшылар ойын басынан ақ өздерінің үздік екендіктерін көрсете білді. Олар бірінші партияда 25-22 есебімен қарсыласты. Бізге алғашқы ойында жеңіске жету өте маңызды болды. Өйткені Австралия командасы да негізгі қарсыластарымыздың бірі. Біздің алдымызға қойған талап осы топтан үздік шығу. Ол үшін барлық күшімізді саламыз. Мен қыздардың ойынына ризамын. Екінші кезеңнен бастап біз көп қателікке бой алдырдық. Шабуылда білгенімізден жаңылдық, қорғаныста да маңдытпадық. Осы қателіктерді ертең Қазақстан құрамасымен өткізгенде қайталамауға тырысамыз. Өйткені жергілікті волейболшылардың тегеуірні мықты қателікті кешірмейді. Олар блокты да жақсы қояды. Сонысымен әлемге әйгілі. Еліміздегі ең ірі спорттық жоба Қазақстан барысы додасының жеңімпазы шілденің 4-ті күні белгілі болады. Қазақ күресінен өтетін түйе палуандар сайысының финалына шыққан 32 нар тұлғалы жігіттің есімі анық. Сонымен қатар былтырғы мәртебелі атақты еленген Мұхит Тұрсынов финалдық сайысқа тікелей жолдамаған. Байрақты додада Алматы облысының намысын Александр Касачев пен Қазбек Рамазан қорғайды. Биыл 5-ші мәрте өткізгелі тұрған жобаға жерлестеріміз қызу дайындық үстінде. Олар сәуір айында Талдықорғанда болған Жетісу бөрісі облыстық турнирде 1-2 орындарды өзара бөлісіп, республикалық сайысқа жолдама алған. Балуандарымыздың айтуынша, 1-ші белдесуде жеребе жолдас болса дейді. Подготовка идет отлично. Соперники там, в принципе, всех знаем. Дайындық жақсы жүріп жатыр. Қарсыластарымды да жақсы білем. Осал жоқ. Бәрі мықты. Әрине, бәрі жеребеге байланысты. Жеребе жеңіл түссе, маған да оңай болар еді. Себебі ол жерде 150 келі салмақтағы палуандар да бар. Ал менің салмағым 90 келі. Бірақ бәрі жақсы өтеді деген сенімдемін. Себебі табанды дайындалып жатырмыз. Жанкүйерлерімді қуантқым келеді. Енді өрде де мықты-мықты спортсмендер бар. Нұғымаров, Айбек, Семей қаласынан, Тұрсынов, Мұхит, мықты-мықты спортсмен балуандар дайындалады. Сол бізде біз екі балуанды апара жатырмыз бақ сынап. Екі балуанымыз сол Алматы облысының намысын қорғайды. Сол балуандардан үміт күтеміз. Бүгінгі редакцияға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде келесі жүздескенше.